Еуро аймағының шұғыл саммиті грек реформасы бағдарламасы бойынша келісімге келумен Грекияға көмекті қайта жандандыру апта соңына дейін мүмкін екендігін дәлелдеді. Реформаға қатысты Афинаның жаңа ұсыныстарына баға беру 25 маусымға дейін аяқталады деп мәліметті Еуропа кеңесінің басшысы Дональд Туск. Германия канцлері Ангела Меркельде Брюссельде өткен баспасөз мәслихатында Афинаның соңғы ұсыныстары алға жасалған нық қадам деп атап өтті. Барлығы да Грекияның еуро аймақтан шықпағанын қалайды. Афина реформалар бағдарламасын бекіту Грекияға екінші халықаралық көмек бағдарламасы шеңберінде берілуі тиіс, 7,12 миллиард еуро көлемдегі қаражатқа салынған тыйымды алып тастауға септі кетеді. Хамаста Израиль билігі де Біріккен ұлттар ұйымы комиссиясының шешімдеріне қарсы шықты. Біріккен ұлттар ұйымының шенеуніктері қақтығыс кезіндегі өлтірілгендерге қатысты жауапкершіліктің басым бөлігін Израильге жүктесе де хамастықтар қақтығысты бағалаудағы комиссияның көзқарасымен келіспейді. Хамас қозғалысының өкілі Гази Хамад Біріккен ұлттар ұйымының баяндамасында ажал құшқандар мен оларды өлтіргендер үнемі салыстырылады, бұл дұрыс емес дейді. Комиссия құрылғаннан-ақ Израиль оны мойындамайтынын жеткізген. Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяхудың мәлімдеуінше комитет Израильге Иран, Сирия және Солтүстік Кореяны қосып айыптағаннан да көп күнә тағады. Израиль сыртқы істер министрлігі елдің Газа секторындағы ланкестердің зымыран шабуылынан қорғануына тура келгендігін еске салады. Осы міндетті орындай отырып, Сахал ең жоғары әлемдік стандарттарға сүйене әрекет етті. Ислам мемлекеті ланкестік ұйымы жағында соғысқан Қазақстан азаматы Украинадан елге экстрадицияланады. Ол жөнде Украина қауіпсіздік қызметі хабарлады. Халықаралық террористік ұйымның мүшесін Интерпол іздеу жариялаған қазақстандықты әріптестік арнайы жасақ көмегімен олар наурыз айында ұстаған. Ланкест Қазақстанда бұған дейін де бірнеше ауыр қылмыс жасаған. Жаза өтуден қашқан ол Түркия арқылы Сирияға өтіп, Ислам мемлекеті ланкестік ұйымның қатарына қосылған, тіпті ұйымның бір бөлімін басқарған. Былтыр ақпан айында Сириямен шекаралас аумақта Түркия құқық орган қызметкерлерінің қолына түсіп қалған ланкез амалын тауып қашып шыққан, жалған құжатпен содыр Украинаға келген. Батыс Қазақстан облысында 4 барымташы 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылды. Олар жазасын жалпы тәртіптегі колонияда өтейді. Ұйымдасқан топ соңғы бірнеше жылда Тасқала, Зеленовск, Қастал, Ақжайық аудандары аумағында мал ұрлығымен айналысқан 14 адамға 17 миллион теңгенің шығынын келтірген. Сот шешімі әлі күшіне енген жоқ. Қазақстан биыл 1990-да дүниежүзілік сауда ұйымының толық құқты мүшесі бола алады деп хабарлайды Қазақстан Республикасы экономикалық интеграция министрлігінің баспасөз қызметінен. Кеше Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына кіруі бойынша ұйымға мүше мемлекеттердің жұмыс тобы ақтық құжаттар топтамасын мақұлдады. Оның ішінде валюталық реттеу, баға тағайындау мен бәсекелестікті дамыту, салық саясаты, кедендік реттеу, импортты лицензиялау және санитарлық ветеринарлық шаралар, зияткерлік меншікті қорғау сынды заңнамаларды қамтыған. Дүниежүзілік сауда ұйымы ең алдымен тауарлар мен қызметтердің саудасын реттейтін ережелер жиынтығы. Шығыс Қазақстан облысында Қазақстан Республикасы ұлттық гвардиясы 55-18 әскери бөлімінің прапорщигін Өскемен гарнизонының әскери соты 2 жылға шартты мерзімге бас бостандығынан айырып, одан прапорщик шенін алып тастады. Ол қызметін асыра пайдаланып, қатардағы жауынгерді жазықсыз соққыға жыққан үшін айыпты. Павлодар инфекциялық ауруханасына құтырма дертіне шалдыққан 48 жастағы Ребровка ауылының тұрғыны жатқызылды. Бұл жөнінде Интерфакс Қазақстан хабарлайды. Науқастың жағдайы ауыр, жансақтау бөлімінде. Ер адамды түлкіден құтырма жұқтырып алған ит қапқан. Дәрігерлердің сөзінше наурыз айында үй ауласынан тұрғындар түлкінің жүнін тапқан. Жабайы түлкі үйдің итіне шабуылдаған болуы мүмкін. Ит бір айдан кейін үй қожайынның баласына және әйеліне тарпа басталған. Кейін қожайынның өзінде тістеп алды. Иттің көзі құртылған, қазір одан зардап шеккен отбасы мүшелері медициналық көмектер алуда. Бір жыл бой бақылауда болады. Құтырма вирусы емделмейді. Павлодар облысында адамның құтырма дертін жұқтыру жағдайы соңғы рет осыдан 30 жыл бұрын тіркелген. Ағайынды Жұбановтар көшесіндегі Ланселот мейрамханасы жанып кетті. Оқиға сенбі күні түстен кейін болды. Өрт 700 шаршы метр аумақты күлгілді. Өрт сөндірушілер келгенше мейрамхана қызметкерлері өздері қауіпсіз жерге шығып үлгерген. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру қызметі басшысының орынбасары Дархан Қалмұратовтың айтуынша, зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Тілсіз жау бір сағаттың ішінде ауыздықталды. Оны сөндіруге 11 техника мен 30 адам жұмылдырылған. Қазір өрттің себептері анықталып жатыр. Ал демалыс күндері қала бойынша 20-ға жуық өрт оқиғасы тіркелген. Өткен сенбіде Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінің студенті қайтыс болды. Екінші курс студенті Азамат Жомартов емтиханды ойдағыдай тапсыра алмағаннан кейін өз-өзіне қол жұмсаған деген дерек бар. Қайғылы жағдай студенттің жатақханадағы бөлмесінде болған.
Инчиханмен байланысы бар деп мен айта алмаймын. Себебі бұл жерде мен жаңағыдай сіз айтып тұрғандай орында қалып қоятын ондай мәселе көріп тұрған жоқ маса күрделі. Енді ол сіз түсінесіз емтихан болғаннан кейін ол уақытта емтиханда енді көп адам тапсырып жатыр. Бәлкім сессияның уақыты барлық студенттер сондықтан ол емтихан болғасын 2-де болады, 3-де болады, 5-те болады. Бір сол күнгі бір ғана емтихан микробиологиядан, қалған емтихандардың бәрін жақсы тапсырған. Жуырда Ақтөбе әлем археологтарының меккесіне айналуы ғажап емес, өйткені қаланың ішінен динозавр жұмыртқасы табылды. Бұл әзірге болжам. Әмірғали Ділимов динозаврдың жұмыртқасы деп топшылаған шар тәріздес тасқа айналған салмағы ауыр белгісіз затты біздің редакциямызға алып келді. Жұмыртқаның жартысын ол облыстық тарихи өлкетану мұражайына тапсырған. Ондағы ғылыми қызметкерлер тарихи жәдігер болуы мүмкін тастың тағдырын шешіп жатыр. Тасқа айналған жұмыртқа тәріздес объект нысан болып табылады. Біз енді оны жұмыртқа деп топшылап отырмыз, себебі дейтін жұмыртқаға тән жағы өзіндік форма сақталған, және де тастың өзегінде сол тасқа айналған кішкентай зародыш дейді, ода кішкентай жәндіктің силуэті сақталып отыр. Жұмыртқаға тән қабырғасы және сұйықтық орналасқан кеңістігі бар екен. Біздер енді бұл жұмыртқаның тең жартысы болу мүмкін деп жорамалдап отырмыз. Өз тарапымыздан осы Қазақстандағы Ақтөбе қаласындағы және Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі белгілі мамандармен ақылдасуға күш саламыз. Ал одан әрі мысалы Ресей жеріндегі ғалымдарға шығуға күш саламыз деп өзіміз ниеттеніп отырмыз. Бұл алдағы енді жұмыстар болады біздің жоспарда. Облыс аумағында аптап ыстық әлі де сақталады. Синоптиктердің болжамынша алдағы күндері көп өзгеріс бола қоймайды. Шілде айының басына дейін ыстық болады. Облыс және қала аумағында күндіз ауа температурасы +35 +37, түнде +31 +33 градусқа дейін көтеріледі. Маусымның 23-24 күндері күндіз +37 -39, түнде +33 -35 градус ыстық болады. Жауын-шашын жаумайды. Жаңалықтарды сондай-ақ www.rekatv.kz сайтынан оқып көруге болады.